Тәуелсіздік алған жылдары елімізде мешіттердің саны аса көп болмаған. 90-шы жылдардың аяғында ғана жер-жерде үлкенді-кішілі құлшылық үйлері ашыла бастады. Бұл ретте Алла үйінің тұрғызылуы үшін демеу көрсеткен ел ағаларының, жергілікті әкімшілік орындарының қосқан үлесі зор. Көп түкірсе көл дегендей, ел болып, халық болып тұрғызған осындай құлшылық үйлерінің бірі Нұр мешіті. Мешіт мекені. Нұр мешіті Алматы қаласы Наурызбай ауданына қарасты Ақжар шағын ауданында орналасқан. Ықшам ауданда қиып өтетін күре жол дәл осы Нұр мешітінің жанынан өтеді. Мешітке қалқаман жақтан да, Алматы ұзынағаш жоғарғы трассасы жанынан да келуге болады. Ақжардың орталығынан тұрғызылған Нұр мешіті тек жергілікті тұрғындар үшін ғана емес, жолай намаз оқып өтетін жолаушылар үшін де өте ыңғайлы жерде орын тепкен. Мешітке келетін мынау автобустар, маршруттар бар. 50 деген, яғни автобус жүреді, ол қалаға кіріп, қаланың бүкіл жаңа жолдарымен келіп, Ақжардан өтіп жатады осы жерден. Яғни қаладан келген кісілерге де, Ақжарда тұрған тұрғындарға да бұл мешітіміз неғыл ыңғайлы өте жолдың бойына салынған мешіт. Сондықтан иншалла осы мешітімізге бүкіл жамағатымызды, халқымызды мешітке келіп, осы жерден сауат ашып, осы жерден уағыз насихат естіп, мешітімізде намаз оқуға, құлшылық жасауға және де Құран үйренуге, осындай діни сауаттарын ашуға біз халқымызды шақырамыз. Өйткені әр нәрсенің өзінің орны бар. Мынау діни білім беретін орын мешіт болғандықтан мешітке келіп алғандарымыз өте дұрыс болады ағайын. Мешіт атауы. Алматы қаласының мешіттері арасында Нұр деген екі мешіт бар. Бірі Зария Востока шағын ауданында орналасқан Нұр мешіті болса, екіншісі Наурызбай ауданының Ақжар шағын ауданындағы осы құлшылығы. Біз бейсенбі күні мешітімізді толық тазалықтан өткіземіз. Өйткені жұма намазға дайындап осы мешітке, яғни жұма күні таза болып тұруына қатты қараймыз. Одан кейін бас имам енді халықтың бүкіл мынау өлім жетімі бар, некесі бар, қуанышы бар, баласы дүниеге келсе құлағына азан айтып қою сияқты осындай діни рәсімдердің барлығы осы Ақжар ықшам ауданында мешіт арқылы өтіп отырады. Және мешітімізде наиб имамдар бар, азаншылар бар. Бесін намазынан кейін ақшам мен құфтан намазының арасында келген жамағатымызға уағыз насихат, түсіндірме жұмыстарын айтып, яғни дініміздің түрлі жан-жақты оларға жеткізіп отырып, осы наиб имамдар және азаншыларымыз, бас имамдар барлығы не алады, қызметін жасап отырады халыққа. Мешіт имамы. Ашылғалы бергі 20 жылдың ішінде Нұр мешітінде имамдар көп ауыспаған. Алғашқыда бауырлас Түркиядан арнайы дін маманы шақырылыпты. Түрік имам көп жылдар қызмет етіп, еліне оралған соң мешітке Ибрахим есімді имам келген. Ол имамдар кете салысымен Ибрахим деген имам келді. Ол бір Алланың рахметі түскен бір жігіт екен, имам. Ол келіп, о да мешітті жамағатпен қолға алып, осының құлайын деген мұнараларын жөндеп, өте жамағатта жинады. Жамағатымыз 200-ден асатын болды, сондай көп болды. Енді бұл жерге келгенде муфтиятымызға да көп рахмет айтамыз. Бізге тағы бір имамды жіберді, ол имам кеткеннен кейін. Алла үйінің қазіргі имамы Марат Құрбанбайұлы. 1995 жылы Ислам институтын тәмамдаған соң, ол Ұзынағаш, Қарағанды, Балқаш қалаларындағы мешіттерде қызмет атқарып, кейінгі жылдары Алматы орталық мешітінде және Наурызбай аудандық орталық мешітінде қызметін жалғастырған. 2015 жылы осы Нұр мешітіне бас имам болып тағайындалған. Имамдарымыз ауысса да, бір-бірімен ауысса да, бірақ имамдарымыз тұрғылықты, тиянақты, білімді азаматтар. Имамдарымыздың бәрі жақсы болып жатыр, әйтеуір шүкір. Осы мешіт салынғалы келген имамдар өте білімді имамдар келіп жатыр бәрі. Жамағатпен бәрі қатты араласады, тығыз араласады, әр жамағаттың жағдайын біледі. Барлық имамдар сондай, әйтеуір көпшілік адамдармен араласып жүретін жақсы имамдар. Имамдарымыздың бәрі жақсы. Сабақ береді, үйренем деген адамға бос уақыт, қай уақыты болса, сол уақытта сабақ бере береді. Мешіт тарихы. 20 жыл бұрын мешіт соғылмай тұрып, Ақжар кентінің өзі толықтай құрылмаған болатын. Және оның Алматы қаласының аумағына да кірмеген кезі. Әрине, ауыл тұрғындары бір жерге жиналып, Аллаға мінәжат ететін құлшылық орнына
аса мұқтаж болды. Мешіт жоқ, түк жоқ. Бірден жаңа транзитім дейміз бе, бірден жаңа өтет-төгетет мешіт жоқ еткені. Салынғанның алдында осы жерде төбесі жабылмаған, там шағып тұрған сол кезде де осы мешітке зәріміз ғой. Осы мешітке келіп жаңа намазымызды оқитымыз. Соны анда-санда жаңа жұма намазына келіп тұрамыз, басқа баратын жер жоқ. Өзіміздің мына Каменкадағы барлық жұма намазын сайын. Өйткені бұл жерде намаз оқитын орын жоқ. Мен өзім Семей жақтан көшіп келген, бұл жаққа келгенде 20 жыл. Көшіп келсем, бізден де қарайып кеткен халық бар екен бұл жерде. Тура нелері болса, адамдар өзі арақ қояды екен. Айттым мен жанымдағы жамағаттарға, жастарға, аналарға. Мынау болмайды. Алланың ақ жолында жүрейік. Харамнан тыйылайық. Бұл жерден де түрік пен қазақтар араласып кеткен екен, бірақ сондай болса да, сондай орыстары да бар екен, солай болып кеткен екен. Содан бұл жерге бір жігіт имам болып келді. 96 жылы мешітке арнап жер бөлініп берілді. Көп ұзамай, берілген жер теліміне мешіт ғимаратын тұрғызып беретін кәсіпкерлер де табыла кетті. Осылайша 1997 жылы Нұр мешітінің қаңқасы көтеріліп, шатыры жабылды. Дін исламға сусап отырған халық құрылыс бітпей тұрбақ мешіттің ішіне кіріп алды. 97 жылы құрылды, содан бері осы мешіттің біз тұрақты, тиянақты мүшесіміз, жамағатымыз. Мешітіміз жаман емес, жақсы, халқымыздың да жағдай түзелді мынау діни тұрғыда. Және осы мешітке көп келеді бәрі. Осы мешіт басталғанда 9-7 адам осы жерде намаз оқыды. Құрбан айт деген Оразайт деген екі үлкен мерекеміз осы жерде басталып, жақсылықтар жүрді. Оны кейін сауат ашу курсын ашты. Мешіт сәулеті. Тоғыз сотық жерге тұрғызылған мешіт жасыл түсті шатырмен қапталған. Мешітте арнайы мұнара жоқ болғандықтан азан үнін шығаратын ұлғайтқыш құралдар мешіттің төрт бұрышындағы шағын күмбездерге бекітілген. Ал ішкі сәулетіне келер болсақ, шағын етіп тұрғызылғанына қарамастан құлшылық етуші жамағатқа Алла үйі жылы әсер қалдырады. Тағы алдымызда жоспарларымыз бар. Мынау мешітіміздің астына жаңағы жылу қойсақ деген ниетіміз бар иншалла. Өйткені мынау мешіттің асты жылы болғаны жақсы. Намазда отырғанда тіземен отырады. Осы жақтарын жасасақ па деген ниетіміз бар, Аллаға шүкір. Одан кейін және де мынау оқу ағарту жағын күшейтіп, мешітімізде жаңағы жамағаттардың ауызбірлігіне қарай көп жұмыстар жасап, қазіргі мынау біздің бас мұфтиіміз айтқандай, дін мен дәстүр жаңағы дін барлығы бірге сабақтасып тұрғанын халыққа жеткізу жайында және де мынау ағымдардан алдын алып халықты өзіміздің имам ағзам Абу Ханифа мазхабымен және де бірлікке қарай осындай көп жұмыстар жасасақ па деген ниетіміз бар иншалла. Мешіт жамағаты. Мешітке негізінен Ақжар шағын ауданының өз тұрғындары келеді. Мұнымен қоса мешіт жамағаты ретінде көршілес Тау жолы, Жаңа Тұрмыс, Таусамалы ықшам аудандарынан шығып, қалаға қарай өтуші жолаушыларды да айтсақ болады. 5 уақыт намаздың өзіне Нұр мешітіне 20-30 адам жиналады. Ал жұма намазында жамағат мешіттің ауласына дейін шығып кететін көрінеді. Осы мешіт салынғалы осы мешітке келіп жүрміз. Баста салынғанда бұл жерде 2-3 адамдар болды. Азыр Құдайға шүкір міне мешітке кезде де толып кетеді. Сыртта мына асханаға да сыймай қалады кейде. Жамағаттар бұдан да көп болып кетер еді бұл мешітке келіп жүрген адамдар. Бірақ осы мешітке келіп жүрген адамдар айналадағы сол жақтардың өзінде де мешіттер салынып кетті. Тау жолында, кордон дейміз, қырғауылда осы 2-3 жылдың ішінде жаңа мешіттер ашылды. Енді көп жамағаттарымыз сол жақтан келіп жатқанда сол мешіттерге араласып кетті. Бірақ шүкір біз өзімізде де жамағат жетерлі аз емеспіз. Бәріміз ауыз біршілігіміз. Осы имамға бағыну, имамның айтқанын істеу, осы бір мазапты ұстану, жол туралы мешіттерде көп айтылады, біз оларға құлақ саламыз, солардың айтқанына амал қылып, құлшылығымызды жасап жүрміз.
Өзіміз осы 5 вақыт осы мешіттен сабақ алып, осы мешітте құлшылық жасаймыз. Жамағат шайы деген шай ішіп отырамыз. Өйткені ол шайды ішуіміздің өзі де жамағатты бір-бірлікке, бір үйдің баласындай болып, яғни бірлікке шақыру мақсатында жасалып жатады. Одан кейін спорттық ойындар ұйымдастырылып жатады. Осы нәрселердің барлығы қазір мешіттердің барлығында ұйымдастыруы ол жамағатты ауыз бірлікке ынтымаққа шақыру. Содан кейін жамағатымызды жалпы кейбір жаңағы теріс бағытқа кетіп жатқан, осы бағыттар жағына қарай кетейін деп жүрген, кейбір жаңағы қайда барсам екен деп жүрген жамағаттар болып қалады. Жаңадан келген жамағаттар болады мешітке. Осы кісілердің барлығын неғыламыз, біз мешітімізге шақырып, оларға Құранның әліппесінен бастап, және діннің негіздерін оларға жай-жай түсіндіріп, өзінің былай айтқанда жағдайына қараймыз. Өйткені ол еш нәрсе білмей келсе, оған үлкен нәрселерді айтсаңыз түсінбей қалады, оған ауыр болуы мүмкін. Сондықтан айтады пайғамбарымыз, дінді ауырлатпаңдар, жеңілдедіңдер деп. Сондықтан жеңіл жағынан жай-жай түсіндіріп, жамағатымызды жақсылыққа қарай тартып жатамыз иншалла. Мешіттегі дәрістер. Нұр мешітінде азан мен парыз намазы арасында тұрақты түрде дәрістер өтіп тұрады. Фиқ, ақида, Құран, хадис және сахабалардың өмірі жайлы 5-10 минуттық діни мәліметтер айту мұндағы қызметкерлердің күнделікті дағдысына айналған. Біз келген 5-ін намазында Абдулла ибн Умму Мактум есімді зағип сахабаға байланысты арнайы Құран аяты түскені жайлы уағыз айтылды. Сол кезде Абдулла ибн Мактум келген кезде пайғамбарымыз оған қабақ шытып қарады дейді. Қабақ шытып қарады, міне осы пайғамбарымыздың осылай қарағанына Құранда аят түсті құрметті жамағат. Яғни өзің көзі көрмейтін, өзін төмен санаған адамға сен қабақ шыттың деп пайғамбарымыздың, яғни оған қабақ шытқанын Алла Тағала неғымады дейді, қаламады дейді. Яғни бай адамға, көсем адамға қарап, көзі көрмейтін бір Алланың бір құлына оған қарамадың, қабақ шыттың деп пайғамбарымызға осылай айтты дейді. Мешітте діни басқарма тарапынан бекітілген сауат ашу курсы жұмыс істеп тұр. Ілім алу тал бесіктен жер бесікке дейін әрдайым парыз амал екенін ескерсек, осы мақсатта Нұр мешітінің ұжымы күн сайын білімдерін толықтырып отырады. 7 жасар баладан 70-тегі қарияға дейін мешіттегі дәрістерге қатысып, Құран Кәрімді дұрыс оқу ережелерімен танысады. Ақжар ауылының тұрғынымын. Осы жерге келіп тұрамын, ұстаздарға сабақ алуға арасында келіп, ұстаздар өте жақсы. Келіп, енді келесі алып сразу Құранға түстік, не қылдық деп айта алмаймын. Алыста емес, бәріміздің өзіміз тұратын жерімізде. Өте жақсы нәрсе, мешітке келіп тұрған дұрыс, адамның рухани байлығын күшейтеді екен. Отбасыңа, әке-шешеңе, анаңа деген құрметің, көзқарасың ерекше өзгере бастайды. Енді мешітке келгенде өте жақсы ұстаздарымнан өте жақсы сабақ алдым, жақсылап үйрендім. Ұстаздардың бәрі жаман емес. Ол кісілерге жақсылап өзің ашыла білсең, ол кісілерді үйрететін нәрселер көп негізі. Бір 30-дай бала сабақ алды. Иншалла алды, бір параға жетер-жетпестей Құран жаттады. Біразы қара танып, әліпби жаттап, мұғалім сәлді бітіріп кетті. Иншалла бір әзірге дейін алып атқан кісілер бар, үлкен кісілер, аталарымыз бар, болмаса ағаларымыз да бар. Өзінің бос уақыттарында келіп сабақ алып атыр. Мысалы, құптаннан кейін, болмаса таң намаздан кейін бір жарым сағат, 15 минут болмаса жарым сағатта келіп отырып, сабақтарын алып кетіп атыр. Қазірде ол сабағымыз тоқтап қалған жоқ. Қазіргі уақытқа дейін сабағымыз жүріп атыр. Кейбір елді мекендерде әлі күнге дейін мешіт жоқ екенін ескерсек, Ақжар ауылының тұрғындарына Алла қарасып, шағын құлшылық үйі тұрды. Ал мешіт қабырғасының қалыңдығымен, не болмаса, шатырының биіктігімен өлшенбейді. Жасалып жатқан еңбекке қаралады. Олай болса, мүмін мұсылманның басын бір жерге қосатын құт мекенді қадірлей білейік. Алла бізді жүрегі мешітке байланған пенделерінен етсін деп дұға тілейміз.